Өскеменде су тасқынын алдын алуға төтенше жағдай туындаған уақытта әрекет ету реттілігі тұрғындарға түсіндірілді. Аталған шара Үлбі өзенінің маңында орналасқан Согра кентінде өтті. Ақпараттандыру жұмысын жастар рухы, жастар қанатының облыстық филиалы мен қалалық төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері ұйымдастырды. Шараға облыстық аманат партиясының төрағасы Сайрангүл Жұмаділова, қалалық төтенше жағдайлар басқармасы басшысының орынбасары Дастан Ахметов, басқарма офицерлері, мейірім волонтерлік клубы, жастар рухы, жастар қанаты еріктілері қатысты. Өздеріңізге белгілі, қазіргі уақытта республикамызда түкпір-түкпірінде ауылдық елді мекендерде су басу жағдайлар болып жатыр. Міне осы жағдайды біз Шығыс Қазақстан облысында болдырмас үшін осы су қаупі бар орналасқан үйдің маңайында тұратын тұрғындарға су келген жағдайда, су көтерілген жағдайда немесе су басу қаупі болған жағдайда өздерін-өздері қалай осы әрекеттен сақтандыру керек, сол қандай іс-қимылдар жасау керек, қандай құжаттарды өзімен бірге алу керек сияқты төтенше жағдайлармен бірлесе отырып біз түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Тек түсіндірме жұмыстарын жүргізіп қана қоймай, оларға қолдарына арнайы ережелер таратып жүрміз қазіргі кезде. Жалпы осы жұмыс біздің Аманат партиясының басты бақылауында. Біз бұл жұмысты әрі жалғастыратын боламыз. Шара аясында еріктілер төтенше жағдайлар мамандарымен бірге Өскеменде су басу қаупі басым аудандардың бірі Согра елді мекеніндегі үйжайларды аралап, тұрғындарға су тасқыны кезінде және оның алдын алу бойынша қандай шаралар қабылдану керектігі туралы түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Қала бойынша 11 участок бар, қаупі бар, су қаупі, басу қаупі бар. Көктемгі су басу қаупі кезеңіне дейін әр тұрғын өз есік алдындағы қарды уақытылы шығару және үйдің маңайынан өтіп жатқан арықтарды тазалау, арықтарға қоқтық тастамау, кейбір кездерде күл тасып жатқан кездер болады, соны түсіндіріп және жадынама таратып айта кетеміз. Аталмыш акцияға келген волонтерлер ел аумағындағы төтенше жағдайлары өз өңірімізде болмаса екен дейді. Біз жастар рухы, жастар қанатының белсенділері Үлбі өзені маңында тұратын Согра елді мекеніндегі адамдарға су тасқынының алдын алу жағдайы бойынша ескертпе жадынама қағаздарын тарату үстіндеміз. Яғни біздің елімізде болып жатқан су тасқыны апатының біздің Шығыс Қазақстан аймағында да болмауының алдын алу ретінде осы жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Аталмыш акция өңірдің әр аймақтарында жүзеге асырылуда. Бұдан бөлек алдағы уақытта еріктілер өзінің арналарын тазартуды қолға алмақ. Нұртас Қайрылдаев, Елнұр Нұрайханов, Алтай ақпарат.